Жол бойындағы құмарлық. Ауылдан қалаға жатқанбыз. Рөлде мен отырмын, жанымда жеңгем, ағамның әйелі. Жеңгеммен екеуміз бұрыннан бір-бірімізге ерекше көз қараспен қарайтынымызды сезетінбіз. Бірақ ешқашан тыйым шекарасынан аттап көрмегенбіз. Сол күн ерекше болды. Жол ұзақ еді. Машина іші тым-тырыс, радиодан баяу әуен ойнап тұрды. Жеңгем еріндерін жалап қойып, көзін жұмып терезеге қарады. Қысқа көйлегінің етегі тізеден жоғары көтеріліп кеткен. Аппақ аяғына көзім түсіп кетті. Тамағым құрғап жұтындым. Ол мұны байқап қойғандай. «Шөлдедің бе?» деп езу тартты. Даусында біртүрлі ішкі от, жасырын қулық бар еді. Жауап бере алмай басымды изедім. Кенет ол алдыға еңкейіп, бар сымбатын әдейі көрсеткендей болды. Маңдайынан ағып түскен бір тал шашын қулана тартып маған бұрылды. «Қалжыңдамаймын. Мына ұзақ жолда бір-бірімізге демеу болмаса, ішіміз пысып кетеді ғой». Осы сәттен кейін бәрі өзгерді. Ол алға ерген кезде жұқа көйлегінің ішінен көрінген сызығы мені есімнен айырды. Жеңгемнің жанарында ойнаған отты көріп жүрегім дүрсілдеді. Ол өзі де тоқтатқысы келмейтін сияқты. Қолын жайлап тіземе қойды. Ештеңе айтпадым. Тек үнсіз рөлге қарап отырдым. Бірақ ішім алай-дүлей. Денем қазір жарылып кетердей ыстықтап барады. «Қатты қысылып отырсың ба?» деді ол еппен. Даусы сыбырлап шықты. Құлағыма жеткенде денем мұз боп, бір сәтте отқа оранғандай ысып кетті. Сосын тағы ағаштар арасындағы алаң бар еді ғой. Тоқтап дем алып алсақ қайтеді? Бұл ұсынысты күтпегендей болдым. Бірақ ойым да дәл осы болған. Рөлді оңға бұрып, ескі орман жолағына қарай бұрылдым. Машинамыз көлеңкелі жерге тоқтады. Іштегі тыныштық екеумізді де буып бара жатты. Ол баяу қозғалып, жаныма келіп отырды. Саусақтарыма жанаса ұстап, «Бұны екеуміз ұмыта алмаймыз, білем, бірақ сен туралы тым көп ойлай берем» деді. Көзіне қарағанда онда іңкәрлік те, тыйым да, ашу мен ынтықтық та араласқан сезімдер бар еді. Сол сәтте оның бетінен ақырын сүйіп алдым. Қарсыласқан жоқ, керісінше мойныма оралып, демін мойныма төкті. Екеуміз үнсіз түсінісіп, бір-біріміздің ыстығымызға еріп, баяу, асықпай киімдерімізді түсірдік. Алақанмен сипап, денені сөзсіз сөйлетіп, тым тереңге сүңгідік. Сол күннен кейін бәрі өзгерді. Көліктің іші тым тыныш еді. Жеңгем әлі де жаныма сүйеніп отыр. Шашынан тараған иісі жүрегімді шымырлатты. Аз ғана уақыт бұрын болған сәт, қазірдің өзінде өңім бе, түсім бе айыра алмай отырмын. «Біз бұлай болмауымыз керек еді», деді ол сыбырлап. Дауысы дірілдеп шықты. Бірақ беті әлі де менің иығымда. Аяқ киімінің ұшы шөпке батып кеткен. Көйлегі мыжылып қалыпты. Мен үндемедім. Қолымды оның санына қойып, жай ғана сипадым. Бұл жауап емес, қимастық еді. Саған сендім, бірақ өзімді ұстай алмадым. Мен де, тек сен болдың көз алдымда. Басқаның бәрі өшіп қалды. Жеңгем орнынан тұрып, көйлегін түзеп, айнаға қарап шашын реттеді. Бірақ көзі әлі де менде. Ішінде не жатқанын оқи алмадым. Сезім бе, өкініш пе, әлде екеуі бірдей ме? «Ағаң білсе», деді ол ақырын ғана. «Білмейді, бұл тек екеуімізге тиесілі. Осы ағаштардың, осы жолдың, осы машинаның ішінде ғана қалуы керек». Ол күрсінді. Терең, қиналған күрсініс. Бірақ ештеңе айтпай орнына қайта отырды. Жолды жалғастырдық. Бірақ бұл сапар бұрынғыдай емес еді. Көлік ішінде үнсіздік. Тек радиодан баяу ғана ән естіледі. Сырт көз ештеңе байқамас еді. Бірақ екеуміздің жүрегімізде бір құпия мәңгілікке орнығып қалды.
Ауылға қайтқаннан кейін бәрі бұрынғыша көрінді. Бірақ мен үшін өмір ешқашан бұрынғыдай болмады. Күнде таңертең көзімді ашқанда есіме түсетін жалғыз адам жеңгем. Түнде көзімді жұмғанда сезетін жалғыз жан тағы да сол. Ағам үйге кіргенде жеңіл салқынмен бірге оның иісі де енетін. Ал мен өзімді ұстай алмай қалам. Бір апта өтті, сосын тағы бір апта. Ол үндемеді, мен де үндемедім. Бірақ кездейсоқ көзіміз түйіскенде екеуміз де бәрін сезетінбіз. Бір күні кешке аула жақта жүргенімде ол маған жақындап, «Сен де тыныш ұйықтай алмай жүрсің бе?» деді. Үнсіз ғана басымды изедім. Ол жан-жағына қарап, екеуміз отырған орындыққа жайғасты. Қараңғы түсіп кеткен, ағаш жапырақтары сыбырлап, біртүрлі тылсым атмосфера орнағандай болды. «Мен өзімді жақсы сезінбей жүрмін», деді ол ақырын. «Не болды, ауырып жүрсің бе?» Ол жауап бермеді. Көзін тайдырып әкетті. Сол сәтте жүрегім зу ете қалды. «Сен бірдеңені сезіп жүрсің бе?» дедім. Ол ернін тістелеп, «Кешіккеніме 3-ші күн». Тынысым бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Сөз таба алмай қалдым. «Бұл біз ойнаған нәрсе емес еді», деді ол дірілдеп. Кенет, мүмкін біз бір сәтті құмарлықпен мәңгілік тағдыр жасап қойған шығармыз. Бәрін ұмытып, алда жоқтай көрініп жүрген күндердің бірі еді. Аулада жалғыз тұрғанымда үйден жеңешем жүгіріп шықты. Беті бозарып кеткен, қолында бір кішкентай қағаз, анализдің қағазы. Көзіме тіке қарады. Тынысымыз бір сәтке тоқтап қалғандай болды. «Шынымен», деді ол тұншығып. «Дәріханадағыны емес, аурухана растады». Қолым дір ете түсті. Ештеңе айта алмадым. Жүрегім кеудеме симай соғып, құлағым шыңылдап кетті. «Сенен», дедім әрең. «Басқа кімнен?» деді ол көзін тайдырмай. «Ағаңмен көптен жақын емеспіз. Сенен кейін ғана өзімді тірі әйел сезіндім». Ол орындыққа отыра кетті. Қолымен бетін жауып, біразға дейін үнсіз қалды. Кешке қарай ол маған хат жазып жіберді. «Мен кеткім келеді. Бұл ауылда, бұл үйде мен енді өзімді әйел сезіне алмаймын. Бірақ менде кішкентай жан бар. Ол ештеңеге кінәлі емес». Осы сөздер жүрегімді жаралап өтті. Мен жаздым. «Менімен кет. Жүр, бәрін арттан қалдырайық. Сен менің тыйымым емес, сен менің тағдырымсың». Ол келесі күні көлікке отыруға дайын тұрды. Ауыл іші тым-тыныш, бірақ сол тыныштықтың ішінде екі күнәһар өз болашағын құшақтап түнгі жолға бет алып бара жатты. Түн еді. Жарығы әлсіз, көше шамдары арасынан машинаның шамы жанып, қалаға кіріп келе жаттық. Ол жанымда отыр. Көзінде қорқыныш та, үміт те бар. Бірақ қолымды қысып отырғаны мені таңдағанының белгісі. «Қазір не істейміз?» деді ол ақырын. «Бәрін бастаймыз, жаңадан. Сен екеуміз және үшеуміз». Бұл сөзден кейін ол жымиып басын иығыма қойды. Қала шетіндегі пәтер жалдадық. Жаңа орын, ескі перде, таза тыныштық. Бірақ бізге осы да жететін еді. Сол түні ешқандай тыйым, ешқандай кінә сезімі жоқ еді. Тек екеуміз денемізбен ғана, жүрегімізбен жақын едік. Жеңгем емес еді енді. Ол менің әйелімдей көрінді. Таңғы шай үстінде ол маған күлімдеп қарады. Көзінің астындағы жеңіл көгерген іздер ұйқысыз түннің, ал ұялы күлкісі шексіз сенімнің белгісінде еді. Бір күні мен үнсіз тұрып телефонымды қарадым. Хабарламалар ішінде нөмір таныс болып көрінді. «Ағам екен. Сенімен сөйлесуім керек. Маңызды». Жүрегім дір ете қалды. Қолым дірілдеп, аузыма сөз түспей қалды. «Не болды?» деді ол. Бірден байқап. «Жай, жұмыс жайлы. Ағам жазыпты». Ол бәрін білді ме екен? Ағаммен қаланың сыртындағы ескі кафеде кездестім. Келіп отырып алдымнан қарады. Көзінде мұз. «Сен бақыттысың ба?» Бұл сұрақ мені есеңгіретіп жіберді. Мен болсам, «Иә, бақыттымын». «Білесің бе, сенің бақытың менің қасіретім екенін». Мен үнсіз қалдым. Ағам шылымын тұтатып, қайталап сұрамаймын. «Бәрін білем.
Сен оны алып кеткен жоқсың, ол өзі кеткен. Мен салбыраттым. Жоқ, сенің рұқсатыңды сұрай алмадым. Себебі ол жүрегімнен бұрын орын алды. Ал менше, мен кіммін енді саған? Аға, ағам көзін жұмды да орнынан тұрды. Екеуің бақытты болыңдар, бірақ мен үшін сен өлдің. Қаннан туған іні емес, еркектен қыз тартып алған бөтенсің енді, деп кетіп қалды. Түн, жеңгем менің құшағымда, бәрінен қорқам деді. Қорқпа, бұл жолы ешкім сені тартып ала алмайды, тіпті тағдырда. Ағасы кеткен соң бәрі сәл тынышталғандай болды. Бірақ жеңгемнің іші ауырлай берді. Ұйқысы қашып, іші тас секілді болып қатып қалатын сәттер жиілей түсті. Бір күні кешкі іші қатты тартып, жерге тізерлеп отыра кетті. Мен дереу жедел жәрдем шақырдым. Іштегі бала оттегі жетіспеуінен қиналып жатыр деді дәрігерлер. Жылдам шешім қабылдау керек. Аурухана, ақ халаттылар, шамдар. Мен сыртта күтіп отырмын. Сағаттар жылжып жатқан жоқ сияқты. Ақыры бір мейірбике шығып, құттықтаймын, ұл бала. Бірақ не дедім орнымнан атып тұрып. Анасының жағдайы ауыр. Жатырынан тоқтамай қан кетіп жатыр. Біз қолдан келгенін жасап жатырмыз. Жер айналып кеткендей болды. Құлағымда тек жеңгемнің даусы жаңғырып тұр. Сенің жүзіңе ұқсасынша. Арада 2 сағат өтті. Дәрігер шықты. Жүзінен ақ белгілі болды. Кешке қарай анасы өмірмен қоштасты. Бала аман, бірақ шала туған. Мен сандалып қалдым. Қуануым керек пе, әлде жылауым керек пе? Бір аптадан кейін баланы құшағыма алып, зират басында тұрмын. Қолымда махаббаттан қалған жалғыз естелік. Ал алдымда оның топырағы, жаңа ғана суарылған бейіті. Тыныштық, кешір мені, сені шын сүйдім, бірақ қорғап қала алмадым. Бала үнсіз ұйықтап жатыр. Аспанда бұлт көшіп барады. Күз иісі аңқып тұр. Мен бұрылдым. Бір қолымда үміт, екінші қолымда жүрегімнің жұрнағы. Үшеуміз кетіп бара жаттық. Біреуіміз жер астында, біреуіміз өмір есігінде, біреуіміз тыныштық іздеп.